Елордада жағдай тұрақты, шатақ шығарып жатқан адамдар жоқ. Бірақ тұрғындардың банкоматтардан ақша алуы қиындап тұр. Интернеттің жоқтығынан көп жерде тек қолма-қол сауда жасауға ғана болады. Анығын әріптесім Талғатбек Абдығожа айтып берсін, ол қазір бізбен бірге тікелей байланыста. Талғатбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мақпал. Елордада қас қарайып, кеш батты. Бірақ десе де, дәл қазір біз тұрған Елорда әкімдігінің жанында жұмыс қызу жүріп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, міне, біздің ту сұртымызда әскерилер қоршауды, әкімдікті толық қоршауға орнатып, оның ар жағындағы жұмысшылар күндегі әдеттегідей жаңа жылдық безендірулерді, яғни шыршаларды және басқа да безендірулерді алып тастаумен айналысып жатыр. Енді ал осы әкімдікке келерге дейін біз қаланың бірнеше негізгі көшелерін, дүкендерін аралаған болатынбыз. Сол кезде жаңа қалада интернеттің жоқтығына байланысты көптеген мәселенің туындағанын айтқан болатын тұрғындар, бірақ дәл қазір міне менің қасымдағы әріптестерім сүйінші хабар деп айтып жатыр бізге. Интернет қосылды. Барлығымыз туысқандарымыздан, ағайындарымыздан, бауырларымыздан хабар алып жатырмыз, хат келіп жатыр деп бізге қазір сүйіншілеп айтып отыр. Ал енді біздің бүгін түстен кейін жүріп өткен жолымызда кездескен жағдайларды көргенімізді баяндайтын болсақ, біз ең әуелі мына Елордадағы ең үлкен сауда желілерінің біріне кірдік. Ол жерде адам қарасы өте көп екенін байқадық, және олардың затты әдеттегідей емес, шамадан тыс көп алып жатқандарын да байқадық. Енді солардың кейбірімен тілдестік, солардың тұрғындардың сөзін қазір режиссеріміз қосса тыңдап көрейік. Бейбітшілік болсын Қазақстанда. Ал анау бұл бір аяқ астынан болып қалған оқыс жағдайлар болады ғой, солай деп қана ойлаймын өзім. Жанұяма да балаларыма сөйтіп айтып жатырмын, 3-4 күн бейбітшілік болсын. Ал ана халық айтып жатқан тамақ құриды, кредиттен құтыламыз андай мындай деген, алла бейбітшілік болса бәрінен де құтыласыңдар, бәрі де жақсы болсын. Только бейбітшілік, қару болмасын, жамандық болмасын. Балаларым бейбітшілікті өсті, енді немерелеріме де сол бейбітшілікті ғана тілеймін, басқасын бәрін жеңеміз. Біріншіден анау жаңа жылда алынған тамағымыз таусылды, бір апта өтті. Екіншіден осынша адам болады деп мен ойламаппын. Өзім жай просто келдіңіз. Жай келдім тамақ алуға, иә. Былай дайындалып жатқан жоқсыз ғой ешнәрсеге? Жоқ. Ана ашық болып қала ма деп дайындалып жатқан жоқ. Иә, тұрғындардың арасында кейбіреулері, енді біз бірнеше адаммен тілдестік, солардың арасында кейбіреулері жаңағы біз қандай да бір жағдайға жақсыдан үміттіміз әрине, бірақ ең жаманына дайын болуымыз керек деген мақсатпен қосымша азық түлік алып жатқандарын айтты. Бірақ дүкендерде азық түлік жеткілікті, жаңағы сөрелердің ешқайсысы бос емес екендігін көрдік, барлығына жетіп жатқан көрінеді. Тек қана мынау төтенше жағдайдағы заңға байланысты дүкенде алкоголь өнімдері, ішімдіктердің толықтай сөрелерден шешілген және ол сөрелердің жабылғаны туралы көрдік. Енді жалпы бұл үлкен сауда желілерінде сауда жасау үшін банкомат карточкаларымен, яғни карта арқылы төлем жасауға болатынын айтты. Ал тек қазір интернеттің болмауына байланысты сол кезде QR код немесе жаңағы аударымдар жасау мүмкін болмай тұрған. Бірақ дәл қазір енді интернет қосылған жаңа айттым жоғарыда, сондықтан бұл мәселе де шешіліп тұрғындар енді әдеттегі қалыпқа көшті деп ойлаймын. Енді қазір біз бүгін күні бойы қала көшелерін аралап жүргенде екі ғана нәрсені байқадық. Қалада әдеттегіден сәл ғана әскерилер көп және көлік аз. Енді көліктің аздығына біз мен өз ойымша жаңағы таксилердің жұмысқа шықпау және кейбір адамдардың бүгін демалыста болуы да әсер еткен шығар деп ойлаймын. Жалпы қазір қаладағы ахуал тыныш, тұрақты менің ойымша. Әдеттегідей тұрғындар күнделікті күнін көріп жатыр. Мақпал, әзірге менде бар ақпарат осы. Рахмет, Талғатбек. Бізбен бірге тікелей байланыста болған әріптесім Талғатбек Абдығожа.